Кейде вақыз насихаттар өлім жайлы сөздер қоса алады ғой. Сол кезде адам бір айтады да. Неге өлімді айта бересіз? Бірде бір бір кісінің жаңағы жылдығасы ма, Құдай тамағына бардық Астанада жүрген уақытта. Вақыз насихат айтылды. Шыққан екен бір кісі келді. Е, молдалар неге өлім жайлы айта бересіңдер дейді да. Одан басқа әңгіме жоқ па? Бір адам қорқытатын болдыңдар ғой дейді. Мен айтамын да, аға, дұрыс. Мына орын енді тіпті өлім жайлы айтпағанда да осы адамның бұл өмірде мәңгі емес екендігі жайында да бір қысқаша айтылу керек қой, сондай орын ғой деймін да. Айтып келіп тұрған мәселені біз өлімді айтпай өлім келеді да. Біз өлім жайлы, өлімнен кейінгі жағдай жайында айтпай, ол бәрібір біздің басымызға келеді. Одан қанша қашпай, бұл патшаларды да, байларды да қатарынан алып кеткен ажал да. Одан ешкім құтыла алмайды. Абылай хан атамыздың өзі Алла рахымын алсын. Бұқар жырау атамызға айтады екен да, ол кісі ел билеген, батыр болған, аттың үстінен түскен емес. Сол кісінің өзі айтады екен да, мен осы қабірдегі екі сұраушы періште бар ғой, соның күрсін аман қаламын ба деп қорқатын болған екен да. Ол деген нәрсе не? Ол кісілердің өзі өлімді ұмытқан емес екен да. Неге деген уақытта ол келетін дүние. Бірақ құрметті әрине адам тек қана ондай нәрсе ойлау емес, адамда жақсы ой, өмірге деген көзқарас бәрі болу керек, бірақ ол нәрсені ұмытпау керек деп әтім келіп тұрған. Өйткені Алла субханаһу ва тағала бізге Құранда айтып жатыр да, кәрілік әлсіз, күштіліктен кейін әлсіздік келеді, ол әлсіздік ар жаққа қарай қарлықпен ұшырасатындығын айтып жатыр құрметті жамағат. Сол үшін жас шақтың қадірін білейік.